Мынау газ, тормоз. Білесің? Аха. Аха. Руль. Let's go. Let's go. Бір минут. Alo, папа маған біраздан кейін звонды, потому что праваға оқып үйреніп жатырмын. Папа, ты можешь меня поздравить? Я закончил автошколу и буду завтра получить права. Красавчик, мой сынок! Міне, туған күніңе право сатып алдым. Папа, рахмет көп көп. Ё-моё. Папа, енді машина айдап үйреніп алсам, иә? Адам қақпасаң болды, кеттік, жүр айда. Әке, бер, папа. Достар, Counter Strike ойынын Қазақстанда әр қалай ойнайды. Мысалы, ақтаулықтар. Ал біздің кішкентайлардан кішігірім хор болсын. Қандай ғажап! Балғыншақ өмір жайнаған, қызық думан таусылмас, қызық айналам. Гуси, гуси! Га-га-га! Есть хотите? Ораза! Ей, тамаша. Алло, досым, қалайсың? Сен де тұрып отырсың ба? Иә, сол мен де тұрып отырмын. Ауыз ашатын уақыт болып қалыпты ғой, досым. Текеметке келсеші, ауыз ашып алайық. Досым, ораза бар ғой, осындай мен керемет қой, иә? Қарным тойып күшті болып қалды. Жеп ішіп отырсаңшы, досым. Жеп отырмын, жеп отырмын. Аллаға шүкір ғой, брат, өйстіп ораза ұстап жүргенімізді айт, иә. Баука жазып отыр ғой, туған күні екен бүгін. Клубта Не жасап отыр екен. Қойшы, не істейміз енді? Барып қайтайық. Барсақ барайық, е. Ішпесек болды ғой, досым. Әди, Әди, ауыз кесетін уақыт болып қалды. Ау. Баука, бірақ біз кеттік онда, родной. Кеттік, бас, досым, үлгермей қаламыз. Кішкентай болып памятің жоқ, Дәурен, сенің. Е, төрт уақыт төрт ақ шумақ қой, соны бақсы жаттап алмайсың ба? Отыр, екі. Жаттап алсам болады ғой, Дәурен. Ойбай, шәкәрім, саған не? Тілім тиіп, кел, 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 айта ал. Білімдар болсаң. Ой, апай. О, қызғыш қыз, қызғыш қыз. Мынау да жаттамаған, бар, отыр, екі. Екеуің де екі, топастар. Бар, отыр, ата-анаң шақыру керек сені. Біз жарапазан айтсақ бола ма? Айтамыз жарапазан есігіңе, қошқардай қосыл берсін бесігіңе, қошқардай қосыл берсе бесігіңе, кім келіп, кім кетпейді есігіңе. Ақ тауық, қызыл тауық, қырман шашар, осы үйде бір жеңгем бар. Теңге шашар. Сабақты осылай оқымайсыңдар ма? Апай. Қаш, шіркін, е, мынаны қарашы. Ой, қандай әдемі кемпір, ей. Шетел аралап жүр. Қарашы, мынандай кемпірдің қасында мен жетіспеймін ғой. Ей, біздің кемпірің шетел тұрмақ, кухняға әзер барады ғой. Кухняның өзіне бара алмайды менсіз. Кезінде осындай бір кемпір, осы кемпірді алуым керек еді. Шетел аралап, қарашы, ағылшынша сөйлейді. Біздікі ағылшынша тұрмақ, қазақшаның өзін дұрыс қатырмайды. Кемпір! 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 Кемпір деймін! Ау. Дауысын шығарайын ба? А, жоқ, бармаймын мен оған. Біз айттым ғой, мынаны құлақ естімейді деп. Алло? А, пенсия түсті ма не? Ой, давай, қазір барамын мен онда. Пенсия түсті ма? Тебе судьбу мою вершить. Опмай, опмай. Класстастар қайда? Класстастар өліп қалған, қараңғы ғой, несін айтып отырсың? Ал класстастар қайда? Сен сабағыңды қойыпсың ғой, болды. Күнде мұғалім звондайды, күнде алатын үш дейді сені. Көз тиген ба, не болған саған? Мен саған бір жақсы идея айтайын. Осы 94-тен 5-ке жапшы, мен сені шетелге демалуға жіберемін. Айтқаным айтқан, авиасаласымен билет алып беремін, подружкаларым жұмыс істейді. Смело барып қайтасың, 4-тен 5-ке жап, болды. Мама, мен осы 90 бәрін 5 пен 4-ке бітірдім. Мен алдында авиасалыстан алып беремін деген билетіңізді бере саласыз ба? Жүре берейін. А, оказывается, саған әсер етеді екен ғой, иә? Мына оқу жылы бітті, айналайын. Келесі жылы сегізінші класстан бастап көреміз енді қалай болатынын. Алып беремін, бірақ айтқаным айтқан. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Молодец, Айжан, отыра ғой. 5 саған. Айжаннан үлгі алыңдар. Айжан деген молодец, сендерге үлгі болсын. Айжан, отыр, 3. Сен, қыз, вообще мына переходной возраст дейді ғой, сондай саған әсер етіп жатыр ғой деймін, иә? Қуып кеттің ғой сен, қыз деген. Жүрсің ана 11-класстың жігіттеріне читаң читаң етіп. Вообще жігітпен жүрген сен қойдың оқуды. Отыр. I don't got no limit. Like I don't got